Тұмауға қарсы жаппай иммундау елде дәстүр бойынша 1-ші қазанда басталады. Қазақстандықтарды тұмау және өткір респираторлық вирусты инфекциялардан қорғау үшін ел бюджетінен 1 миллиард 200 миллион теңге қаржы бөлінген. Бұл ақшаға Ресейдің Припол вакцинасының 1 миллион 450 мыңнан астам доза салынған. Қазақстанда тұмауға қарсы Франция, Нидерланды мен Ресейде шығарылған 3 түрлі вакцина ресми тіркелген. Өңірімізде де тұрғындарды иммундау шарасына дайындық жүріп жатыр. Биыл 84 320 ақтөбелік екпе алады. Екпе сатып алуға жергілікті бюджеттен 28 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалған. 6 айдан бастап балалар егіледі. Жаңағы есепте тұрған, диспансерлік есепте тұрған созылмалы ауру, жүрек, осын тыныс аурулармен ауыратын балдардың осыл тапта тұрған, сосын жиі ауыратын балдар, сосын қарт үйінің адамдары, медқызметкерлері және екінші, үшінші триместрде жүкті әйелдер егіледі. Сосын барып эпид көрсеткіш бойынша егіледі. Қазір облысқа 45 мың дозаға жуық вакцина келіп тұр. 32 300-ден астамы тегін салынады, ал қалған 12 мыңнан астам екпеге медициналық мекемелер тапсырыс берген. Қалаған тұрғын ақылы түрде егіле алады, құны 980 теңге. Қала тұрғындары көп тіркелген номері 1-ші қалалық емханада жаппай егу компаниясына дайын. Биыл емдеу мекемесі 8 250 вакцинаға тапсырыс беріпті. 3 300 тұрғын тегін қабылдайды. Екпенің әсері 2 аптадан кейін білініп, 1 жылға дейін жетеді. Тек вакцинамен емделетін ауруларымыз бар бізде, сонда инфекция бар. Сондықтан да вакцинацияны алу керек. Неге десеңіз, ол бөтен, ол инфекцияны бөтен ештеңе өлтіре алмайды, тек вакцинация өлтіре алады. Біздерде 83 мыңнан астам адам бар. Биыл біздер деген 10%, 10% алғымыз келіп отыр бүкіл өзімізде тіркелген адамдардың. Енді көреміз. Жұмыс жүргізілватыр, айтылватыр. Емханада тіркелген 83 мыңнан астам адамның былтыр 9,7% тұмауға қарсы екпе алған. Диспансерлік есепті тұрған балалар мен ересектер, мұғалімдер мен тәртіп сақшылары тегін екпе ала алады. Ал қалғандары ақылы, дегенмен дәрігерлер 6 ай толмаған сәбилерге, жүктіліктің алғашқы айларындағы әйелдерге екпе салмайды. Аллергиясы бар жандар аурулар асқынған кезде екпе жасатпаған абзал. Асел Салимова, Алексей Уразов, Тәулік.